Елімізде бақ өкілдерінің әлеуметтік статусын анықтайтын уақыт жетті. Билік пен халық арасында алтын көпір орнатып отырған шығармашылық қауым мемлекет тарапынан баспанамен қамтылуы тиіс. Бүгін Түркістан облыстық журналистер одағы ұйымдастырған басқосуға жиналған журналшылар қауымы осындай ұсыныстарын жеткізді. Түркістан облыстық журналистер одағының басқарма төрағасы, белгілі журналист Тұтқабай Фазылбек жиында бақ өкілдерін төл мерекелермен құттықтап, журналист статусын көтеру мәселесін ортаға салды. Өңір журналистикасының көшін бастаған майталман әріптесіміз, халықтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтайтын мамандық иелері көбіне өздері мемлекет тарапынан берілетін түрлі қолдауларға қол жеткізе алмайды дейді. Себебі бақ өкілдері заңдық тұрғыдан ешқандай әлеуметтік стандартқа жатпайды. Сондықтан да көп мінберден айтылып келе жатқан мұндай ұсыныс енді құжат жүзінде іске асуы қажет. Күні кеше кәсіби мерекелерін тойлаған әріптестеріміздің бүгінгі жай-күйі талқыланған жиында жас журналистердің біліктілігін арттыру мәселесі де қаралды. Сондай-ақ салалық журналистиканы дамыту қажеттігіне де тоқталды. Жалпы бізде салалық журналистика осы жаққа қатты дамымай келедір негізі. Барлық тақырып жазғанмен ішінде бір тақырып сенде жүру керек. Ауыл шаруашылығын жақсы көресің бе, экономиканы жақсы көресің бе, осы жағдай бізде дәлдік жетпей жатыр. Соны шақырар едім.